Егер сіз жыныстық қатынастан кейін бұны істемейтін болсаңыз, ол үлкен қателік. Мен Ернұр Айнаев, 15 жылдық тәжірибесі бар уролог, андролог, PhD дәрігермін. Парақшамда ерлер денсаулығы жайында тіркеліп алыңыздар. Осы видеоларды өткізіп алмас үшін төменде колокольчикке басып қойыңыз. Және видеолар ұнаған болса, достарыңызға жіберіп қойыңыздар. Егер сіз жыныстық қатынастан кейін пырылдап ұйықтап қалатын болсаңыз, тұрып жуынбасаңыз, әйеліңізді тыңдамасаңыз, онда видеоның соңына дейін қараңыз. Маған кейде приемға пациенттер келіп жатады. Жыныс мүшесін қараған кезде түнде жыныстық қатынасқа түскен шәуеттері жан-жағына жағылып келіп тұрады. Ол біріншіден өте үлкен әдепсіздік. Екіншіден ол сіздің өзіңіздің денсаулығыңызға үлкен кері әсерін береді. Себебі жыныстық қатынасқа түскен кезде әйелінің жыныстық мүшесінде өзінің микрофлорасы болады. Сіздің жыныстық мүшеңізде өзіңіздің микрофлораңыз болады. Енді сіз қатынасқа түскен кезде бір-бірлеріңіздің микрофлораларыңызды бір-бірлеріңізге бересіздер. Яғни, ол микрофлора сізге жақпауы мүмкін, кері әсерін беруі мүмкін. Немесе сізде бір азғантай қабыну процесі болған болуы мүмкін. Сол қабыну процесін сіз әйеліңізге, әйеліңіз сізге беріп ертен, ол жиналып-жиналып үлкен бір қабыну процестеріне алып келуі мүмкін. Сол үшін жыныстық қатынасқа түскеннен кейін міндетті түрде тұрып, кіші дәретке барып, мүшеңізді жуып, өзіңіз жуынып, ғұсыл алып, тазаланып, ұйықтау керек. Екіншіден, әйел кісіде жыныс қатынасқа түскен кезде кіші дәретке барып, жуынып, тазаланып, ұйықтау керек. Сол үшін жыныс қатынастан кейін барып, міндетті түрде жуыныңыз. Содан кейін барып, келіп, әйеліңізде ол кезде окситоцин гормоны көтеріліп тұрады да, сізбен сөйлескісі келіп тұрады. Егер күшіңіз болса, әйеліңізді тыңдаңыз да, содан кейін барып, ұйықтаңыз. Видео ұнаған болса, маған подписаться етіп, төмендегі колокольчикті басып қойыңыздар. Ал егер сізде жыныстық мүшеңізде ашу, қышу, қызару сияқты проблемалар болған болса, төмендегі номерге хабарласып, жазылып, приемға келсеңіздер болады.